Каспий KZ'тегі магазинде жұмыс сапасын жоғары деңгейде қалай ұстап тұру керек? Клиенттер үшін сервистің жоғары деңгейін қамтамасыз ету үшін жұмыс сапасының көрсеткіштерін қадағалаңыз. Олар магазин сервисінде сапа көрсеткіштері бөлімінде көрсетіледі. Оларға мыналар кіреді. Сатушының рейтингі. Ол сатып алушылардың соңғы 90 күндегі орташа бағасын көрсетеді. Каспий жеткізудегі беру кезіндегі кідірістер. Қабылдау пунктіне уақытында берілмеген тапсырыстардың пайызын көрсетеді. Кідіріс болмау үшін тауарды кесте бойынша әкеліңіз. Күні тапсырыс туралы ақпаратта көрсетілген. Уақыт қоймаңыздың баптауына байланысты. Сапаға байланысты қайтарымдар. Онда сатып алушылар мына себептерге байланысты қайтарған тапсырыстар ескеріледі. Тауар сипаттамаға немесе фотосуретке сәйкес келмейді. Клиент басқа тауарды алған. Тауардың ақауы бар немесе жұмыс істемейді. Қолдан жасалған. Сіздің кесіріңізден тоқтатылған тапсырыстар. Күйі тоқтатылған деп өзгерген тапсырыстардан тұрады. Себебі тауар қолда жоқ. Сатушы тапсырысты уақытында жеткізіп үлгермеген немесе оны мерзімінде қабылдамаған. Сапа көрсеткіштері сатушыда 30 күннің ішінде 10 тапсырыс немесе 3 бұзушылық болған кезде есептеле бастайды. Мысалы, жеткізуге берген кездегі кешіктіру. Ал рейтинг соңғы 3 айдағы 3-ші бағадан кейін көрсетіледі. Егер көрсеткіштер төмен болса, бұл жұмыс ережелерін бұзу болып табылады. Каспий KZ'тегі магазин ынтымақтастықты толық тоқтатуға дейін шаралар қолдануы мүмкін. Көрсеткіштерді жоғары деңгейде ұстап тұру үшін қарапайым ұсынымдарды орындаңыз. Тек түпнұсқа тауарларды сатыңыз. Тауардың карточкадағы сипаттамаға сәйкес келетінін көрсетіңіз. Қажет болса, жеке жазыңыз. Қоймадағы тауардың санын көрсетіңіз. Өнімнің сапасын қадағалаңыз. Егер ол нашар болса, тауарды сатудан алып тастаңыз. Тауарды Каспий жеткізудің талаптары бойынша буып түйіңіз. Тауарды барлық қажетті бөлшектермен және жиынтықтаушы бөлшектермен жіберіңіз. Тапсырыстарды жеткізу және тауарларды жеткізуге беру мерзімдерін сақтаңыз. Сатып алушылардың тауарыңыз туралы қалдырған пікірлерін оқып, сервисті жақсартуға тырысыңыз. Егер 7 күннің ішінде жұмысыңыздың сапасының барлық көрсеткіші жоғары деңгейде болса, және сізде соңғы 30 күнде берілген 25 тапсырыс бар болса, сіз үздік сатушы мәртебесін ала аласыз. Саудаңыз сәтті болсын.